Ақымақтар мен жындыларға жол бер. Әйел қаласа, жартасты жарып өтеді. Кетіп бара жатқанды бөгеме, келгенді қума. Жылдам деген де жай, бірақ іркіліссіз. Жаманның досы болғанша, жақсының жауы бол. Кішкентай адамдарсыз үлкен ғұламалар да шықпайды. Жасырын жасалған жақсылық міндетті түрде бағаланып, өзіңізге екі есе жақсылық болып оралады. Кім биікке шығуға сонша құмар болса, баспалдақты сол ойлап табады. Күн дұрысты ұқпайды, күн бұрысты білмейді. Күн біреуді жылытсам деп мақсат етпей-ақ шуағын шашады. Өзін-өзі тапқан адам күн сияқты. Теңіздің ұлылығы сонда, ол өзен өзекшелердей езуі көпіріп өрекпімейді. Алыс жолда жақынды еңсеруден басталады. Ішкен шараптың зиянын, ішпеген пайдасын білмейді. Қылыш өміріңде бір рет керек болатын болса да, әрдайым асылып жүру керек. Әдемі гүл жақсы жеміс бермейді. Қайғы-қасірет жыртылған көйлек секілді, үйіңе тастап кет. Махаббат болса, шешектің дағы да беттің ойығындай сұлу көрінеді. Төсекте жатып, сүрінген ешкім жоқ. Бір ыстық лебіз 3 ай қыс жылытады. Егер шешілетін мәселе болса, оған қам жеудің қажеті жоқ. Егер шешілмейтін болса, оған қам жеудің пайдасы жоқ. Адамға күмән келтіруден бұрын 7 рет тексер. Қолыңнан келгенін істеп, қалғанын тағдырыңның еншісіне таста. Шектен асқан адалдықта ақымақтықпен қатар тұрады. Күлкі естілген үйге құт үйір. Жеңіс қарсыласынан жарты сағат артық төзе білгенге тиесілі. Жапырақ батып, тас жүзіп кететін кездер болады. Күліп тұрған бетке мылтық кеземейді. Суыған шай мен салқын күрішке төзгенмен, ызғарлы көз бен суық сөзге төзбейсің. 10 жаста керемет, 20-да кемел, 30-да көптің бірісің. Ойланып тәуекел ет, тәуекел еткесін ойланба. Сұраудың ұяты 1 минут, білмеудің ұяты өмір бойы. Кінәратсыз әдемі құмыра ешқашан олақ шебердің қолынан шыққан емес. Терең дария тілсіз тынып ағады. Жолға өз қалауыңмен шықсаң, 1000 шақырымда мына тұрған жер. Кішкене еңкеюден қорықпа, тіп-тік түзелесің. Үнсіздік ең тамаша гүл. Ағаштың қисық өсіп келе жатқанын байқасаң, оны кешіктірмей шыбық кезінде түзе. Қалам қылыштан да өткір. Өтірік дос шын дұшпаннан да қауіпті. Бай болсаң, досың да артар, қиындыққа тап болсаң, туғаныңның өзі де сенен қашар. Ата-анаңның махаббатын түсінгің келсе, алдымен өз балаларыңды өсір. Балшықта өскен бақа теңіз бар деп ойламас. Көп жүгірген бір құлар, көп сөйлеген бір жылар. Удың да пайдасы бар кез болады. Тек бір жақты тыңдап, шешім шығарма. Жаңбыр тоқтағанда қолшатырдың пайдасы ұмытылар. Шөлден қатты қиналсаң да, өзгенің суын жасырын ішпе. Жол берген ұтады. Ақымақ өз қатесін ақтауға тырысады, ал ақылды өз қатесін түзетуге асығады. Атты жүрісінен, адамды сөзінен танисың. Тамаққа деген тәуелділік, махаббатқа деген тәуелділіктен де қиын. Үйдегі ұрыс-керіс, бірін-бірі сыйламау адамды кедейлікке соқтырады. Өмірде барлық нәрсенің соңы бар. Баланы шолжаңдату оны тастап кеткенмен тең. Жамандық істесең, өмірің қорқынышпен өтер. Өлімнен басқа барлық нәрседен құтылуға болады. Мақсатсыз оқ атудың өзі қате. Адамдар қартайғанда қайтадан балаға айналады. Әкенің кінәсі балаға жүк. Қартаю қиын емес, ес жию қиын. Неғұрлым қатты жасырған сайын, соғұрлым сырың мәлім болады. Атасы еккен ағашты ұрпағы саялар. Еңбек еткеннің ешкімге күні қарамайды. Алыстаған сайын адам ұмытыла бастайды. Білгіш сөйлемейді, сөйлегіш білмейді. Қиындық келсе, өзіңе сен. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.